Жігіттер, сіздерге барлық жақсылықтарың, барлығы өткендер болса, салауат болсын. Кездеспей жатырған шығармыз, бәрін естіп отырамыз, бәрін біліп отырамыз, жаңалықтарды. Сондай біздер қуанып отырамыз. Сол тілекші болғаннан кейін, сол енді мен бесінші классқа, жетінші классқа дейін бірге оқыдым. Жаңағы Сәрсенбай маған бірінші класстағы сурет салып жіберді, бәріміз кішкентай, бүйтіп бүйтіп тұрмыз. Сондай керемет суреттердің барлығы бар, көріп қуанып жатырмыз. Мінекей, біз де қуаныштымыз. Міне, осы отбасы, сіздің Бекеңнің ата анасының орны. Жаңа таксиге айтып жеткізіп тастағанда, сразу есіме түсті, Менделеев көшесі ғой, иә. Қай көше дейді, енді мен айта алмаймын, қазір өзгеріп жатыр ғой дедім, қазір басқаша да. Көлден сала береді ғой. Иә, әдемі кездер. Осы көшеден қыз бен жігіт болып бәріміз былай былай жүретінбіз. Сол мынау отбасындағы жақсылықтарың, қуаныштарың барлығы құтты болсын. Зухра, Бектібай, өзіңізге, Зухра мен Бектібай, ыстық, бір бірімізге деген жақсы сондай қуанышта, бір бірімізге деген жаңалығымыз, бір бірімізге деген сондай жақсы қарым қатынастарымыз бір өзіміздің есімізге ыстық болып қалды. Сол Зухра звонить етті маған 19 май күні. Зухра солай, ой, Роза солай, солай, солай деп айтты. Осы жерде мен пастырға қонақ берейін деп жатырмын, тағы да келетін жігіттер бар, олар енді келіп қалар деп күтіп отырмын, бірақ та сол